Ел мәртебесін асқақтатар ауқымды шара Халықаралық Экспо 2017 көрмесінің аясында ғаламат өнер мерекесі, Алматы мәдениетінің күндері Астанада. 11 маусым «Махаббатпен Алматыдан» атты отандық эстрада жұлдыздарының концерті. Маусымның 12 мен 16 аралығында Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театрында Мемлекеттік қуыршақ театрының қойылымдары. 16-17 маусым күндері Алатау дәстүрлі өнер театрының саз кеші. 17 маусымда «Сазген сазы» фольклорлы этнографиялық ансамблінің концертін тамашалай аласыздар. 18 маусым «Асқар таулы Алматы» атты ән кеші. Ал маусымның 11 мен 19 аралығында 10 саусағынан бал тамған қолөнер шеберлерінің көрме жәрмеңкесі. Алматы мәдениетінің күндері Астанада. Келіңіздер, көріңіздер.